12 жасқа толған балаларға арналған. Тіл тағдыры, ел тағдыры. Қазақ жерінде туып, қазақ жерінде тұрып, қазақ тілінде сөйлемеуге не кедергі? Ана тіліміздің өрісін кеңейту үшін қандай шаралар жасап жатырмыз? Бүгін осы тақырыпты әңгіме қозғайтын боламыз. Амансыздар ма? Эфирде сіз не дейсіз? Студиямызға арнайы осы тақырыпта пікір білдіре алады деген қонақтар шақырып отырмыз. Қош келдіңіздер. Қонақтарымыздың басында Сайын ағамыз тұр. Сайын аға, енді сізден бастайық әңгімені. Өйткені бүгін сол сіздің үндеуіңіз турасында өрбітпекпіз тақырыбымызды. Сіз жақында әлеуметтік желіде қазақ тілі әдебиеті пәні мұғалімдеріне арнап үндеу жарияладыңыз. Тақырыбы ұлт анасы қазақ тілі деп аталады. Қаншалықты қажеттілік туды? Неліктен үндеу жарияладыңыз? Қазір кез келген қазақтың жүрегінде жаңғыз нәрсе бар. Еліміз Қазақстан деп аталады. Ұлтымыз қазақ деп аталады. Ал туып жатқан балдарымыздың бәрінің ұлты қазақ. Бірақ қазақша сөйлемейді. Мектепке барасың, қазақ мектебі дейді, ішінде үзіліске шығып алып бір-бірімен орысша сөйлесіп жүреді. Көшеде келе жатасың, екі қазақтың әпелемі қызы қазақша киінген кейгейде орысша сөйлесіп келе жатады. Сондықтан қандай қажеттілік туды деген сөзді, бұны қазақ елінің, мен Қазақстан Республикасы деп сөйлемеймін, қазақ ел деп сөйлеймін. Қазақ елінің негізгі мәселесі қазақ тілі. Қазақ деген сөз адамдарымызға азаматтық тұғыр беріп тұр. Қазақ азаматымын дейді. Қазақ деген сөз елімізге атақ беріп тұр. Қазақ елі дейді. Енді қазір Қазақстан Республикасы дейді ғой. Кезінде үлкен айқайменен осы Қазақ елі деген сөз өтпей қалған. Кекілбаевтардың ұсынған атағы Қазақ елі болатын. Басқа орысшандылар, басқалар көбірек болып кетті де Қазақстан Республикасы деп аталып кетті. Ал жерімізді, байтағымызды ел қылып тұрған, дүние жүзіне танытып тұрғанда қазақ деген сөз. Енді соншалықты қазаққа табынып отырып қазақ деген сөзге, ал өзіміз қазақ деген сөзге келгенде, сөйлеуге келгенде сүрінеміз. Көбіміздің сөзімізде алашы бар араласып кетеді басқа тілдің сөздері. Көбіміз сөйлей алмаймыз. Енді осы уақытта біз жасымыз 90-ға кеткен кісі қазақша айтқанда қар қойдың жасында жасым қалды дейтін жобаға келдік. Сол уақытқа ең өкініш нәрсе өзіміздің қазақтардың ұлттық тілін толық меңгере алмағандығы. Ұлттық тілін елдің бір-біріменен сөйлесу, бір-бірімен қарым-қатынас, бір-бірімен басқару мәдени тіліне айналдырылмауы. Жалған қағаз жазып жоғарыларға жалған есеп беріп қазақ тілін қатырып отырмыз, бәлеңсін сөйлетіп отырмыз, бәлең мероприятие шара өткізіп отырмыз деп айтқанмен жазғанмен шындығын мойындау керек. Қазақ тілі өзінің табиғи тұғырына міне алмай тұр. Не кедергі? Неге бұлай болды? Не кедергі дейтінге мен көп ойландым. Екі түрлі басты кедергі бар. Бірінші, біз қазақ халқы ұзақ жылдар бойы бодандықта болды. Соңғы 70 жылда көгендеулі болды. Сол уақыттарда өзінің қазақтығын ұмыта бастаған, қазақпын деп айтудың өзінің өмір сүруге зиян келтірген кезеңдер болды. Сондықтан сол кезеңнен егемендік алғанмен әлі сол психологиядан құтыла алмай жатқан жағдай бар елімізде. Енді қазақ елі Қазақстан болғанда бұны халқын екіге бөліп қараймыз енді. Біреуі бағыныштылар, біреуі бастықтар. Бағыныштылардың жағдайы жаңағыдай. Ал билер мен бектердің жағдайы
Олар басқаша. Олар қазақ тілін күшейтейік деп заң шығарады, қол қояды. Сайлауға салғанда, дауысқа салғанда қолын көтереді, дауыс береді. Орындалуға келгенде шегінші қалады. Орындалмайды. Талай-талай, мысалы, ең бірінші басынан бастап алайық, қазақ тілі мемлекеттік деп жарияланды. Бірақ әлі мемлекеттік тіл екендігі белгісіз. Себебі билік басындағылардың бәрі орыс тілді, орыс тәрбиелі. Міне, негізгі кедергі қазақ тілінің дамымауына, олардың ілгері ұмтылмауына негізгі кедергі ел билігі көбіне орысша тәрбиеленген, орысша рухтанған орыс тілді адамдар. Енді олар кетер, орнына келер жасырпақ десең, тағы қорқынышты жағдай бар. Себебі ертең олардың орнына келетіндер де дәл сондай. Солардың балдары, солардың оқытып атқан ағылшынша, орысша, Лондонда, Москвада оқытып атқан адамдары. Бастықтар өз балдарын міндетті түрде жақсы орындарға қояды, жақсы көтереді, олардың билігі оған жетеді. Ал нағыз талантты қалық ортасынан шығатын жаңғыз жарым адамдар, олардың ортасына барып қазанына түскен уақытта оларды билік бетуге жағдай жетпейді. Олар көп. Орыс тілділер мен орыс болмыстылар көп. Сіздер қалай ойлайсыздар? Не кедергі осы 30 жылда бізден тәуелсіздік алдық, бодандықтан шықтық? Неге біздің тіліміз өз тұғырында емес? Жаңа бізде маңызды сұрақ қойылып жатыр ғой. Өзіміз қазақ бола тұра, неге өз тілімізді өгей баладай өгей істейміз, өгей баладай қараймыз? Бұл жерде неге деген сұрақтың өзі, жаңа ағайдың өзі айтып кетті, қате. Себебін іздейтін уақыттан кеттік біз. Енді біз салдармен күресуіміз керек. Себебі анық. Мен бодандықтан, оның кесірі бодандық деп айта алмаймын. Бодандықтан кейін біз 30 жыл болды міне тәуелсіздікті алып, етек жеңімізді жиғалы. Еш жиятын уақыт болды. Бұл жерде мына батысқа еліктеу де бар қазір. Мына ағайдың өзі жаңа айтып кетті ғой. Қыз балаларымыз, қара көз қыз балаларымыз бар. Тағы да екі қазақ қатар келіп сөйлесе қалса, орыс тілінде шүлдірлейді, ағылшынша амандасады бір-бірімен деп. Бұл дейтін мына батысқа еліктеуден, мына өркендеу деп түсінеді. Мына басқа тілде сөйлесе. Осы қате түсініктен арылту, ада қылу. Ал бұның салдарымен күресудің, шешудің жолы деп отырып, мен айта аламын, ағайдың әлеуметтік желіге жолдаған үндеуі. Міне, не жасау керек деп әрекеттерді алға қойған екен. Ең бірінші, әрине, қозғаушы күш деп, ең бірінші арқа сүйейді кімдерге? Тіл мамандарына. Бірден бір тіл жанашырлары. Тіл жанашырлары шәкірттермен бірге еңбек ету керек деген ағайдың үндеуінің ішінен бір бөлімді көріп өзім қуандым. Оқушында қатар жұмыстандырып, тілдің қадір қасиетін жоғалтпау үшін бала өзі бала кезден сезіне білу керек. Ана тілінің ол үшін маңызы қандай екен. Сол себепті мен ағайдың үндеуінмен танысқаннан кейін барлық мына қазақ оқып шығып білсе, тіл мамандары бар, жүйелі түрде жұмысты жүргізсе, сәлде болса бір жеңілдетуге болады. Енді ол біріншіден ұрпақтың тәрбиесі ол үйіндегі отбасында, ошақ қасында. Біз кінәлап тіл мамандары оқыталмады, болмаса жағы атқа мінерлер дұрыс бағдарлама саясатты ұстанбады деп айтуымыздың өзі де болмайды. Ең бірінші отбасында басталады ұрпақ тәрбиесі. Менің бір түсінген затым қалыптасып қалған кісілерді енді түзетемін деп әлектенбеу керек. Ол баланың отбасының әке шешесі қалыптасып қалса, оны түзетемін деу бос сөз. Түзетуге мүмкін емес. Себебі олар рухани санасының қалыптасатын уақытында жаңағыдай тәрбие алды. Қазіргідей алып жатыр. Сондықтан ұстаздардың да, қазақ тілінің жанашырларының да, мемлекеттің де негізгі шаруасы баланы басынан, бірінші сыныптан бастап жібермей ұстау. Енді бірінші сыныптан дейсіз, 7 жыл бойы тілі басқа тілде шыққан бала. Мұғалім алдына келіп қазақша сөйлеп кетеді деп ойлайсыз ба сіз? Барлық шаруаны балабақшадан бастап, мектептің біріншісінен бастап, қазақ тілі пәнінің, жаңа сіз әдебиетті қостыңыз сөзді, біз олай деген жоқпыз. Қазақ тілі пәнінің ұстаздары солар қолға алып,
Олардың көбі класс жетекшілері, көбі директорлер, көбі қазақ тілден сабақ беретін адамдар. Солар орыс тілдісі болсын, қазақ тілдісі болсын. Неге мысалы сөйтіп барлығы қазақ тіліне 100% жаппай кіріскен уақытта жаңағы сіз айтып отқан жаңғыз бала шетте қалады. Ол тұрсады. Ол тұрсатын болады. Себебі жағдай билеп кетеді. Қазір біздің жағдай басқаша билеп тұрса, барлық мұғалімдер, ұстаздар, мектеп, балабақша қазақ тіліне ауысып, мына ұранға қол қойып кірісетін болса, жаңғыжа да адамды шетке шығармайды, олар еріп кетеді. Түсінікті. Жаңғыз жарым деп енді айта алмаймыз осы айнаға, бұл жаңғыз жарым қалай айтасыз? Біз осылардың көбі біліп, Абай әлемі саяхат клубы дейтін клуб құрдық. Сол клуб жұмыс жасап жатыр әр мектептерде. Енді орыс қазақ мектебінде 23-ші мектепте қор ұйымдастырдық. 1000 бала, 2500 бала мектепте, 1000 бала қазақша Абайдың бірнеше әнін шырқатты. Алып кетеді деген сөз ғой, ішінде Әзербайжанда орысы да тұр. Мына көп алып кетеді. Тамаша. Мына жерде ағайдың біздерге жіберген тіл жанашырларына салған ұранын біздер оқып танысып шықтық қой. Бір нәрсе бар, жаңа ағай айтқан 70 жыл бодан болғанның себебінен біз қазақ тілін қазір 100% көлемде ала алмай отырмыз деп. Әу баста түрк тілінен шыққан санаулы ұлттың ішінде қазір бодандықтан арыла алмай жатқан осы біздің Қазақстан болар. Өзге елдер, іргелес елдер өз тілдерін жақсы меңгеріп кетті деп айтуға болады. Ал енді Қазақстанның ішінде, осы Қазақстан деген елдің ішінде қазағының саны 66-67% құрап тұрғанда, бұл тіл мәселесінің күн тәртібінен түспеуінің өзі ыңғайсыздық туғызады. Соған байланысты ағайдың үндеуін, ұранын қабыл ала тұрып, қазақ тілінің анасы, қазақтың анасы, қазақтың өзінің ұлттық ана тілі екендігін жүрегімізбен, көкейімізбен, санамызбен түсінуіміз керек. Әрбір ана, бүгін міне студияда көпшілігіміз аналар жиналған екен, әрбір ана өз баласының, өзінің ұрпақтарының тату болып, сол отбасыдан өргенде бір-бірімен туыстық, бауырлық қарым-қатынастарын үзілмегенін қалайды. Ендеше қазақ елі де ең бірінші елдің бірлігін ұстау үшін ол елдің тілін ұстау керек. Тілі мықты елдің ділі сынбайды, діні сынбайды. Сондықтан біздің өзіміздің анамыздың сүтімен енген қазақ тілін сол бір отбасындай қалып елдің бірлігін ұстау үшін, елдің ішкі сыртқы саясатын мықтау үшін ең бірінші қазақ тіліне кішкентай сәбиімізден бастап жаңа еңкейген кәрімізге дейін жұмылдыруға ағайдың үндеуі өте дұрыс. Өйткені 70 жыл бодандықта болып жаңағы шала қазақ деген атаққа әбден нығайып қалған біздің халқымызға, тұрақтап қалған халқымыз 30 жыл бәлкім аздық еткен болар. Бәлкім 30 жылдың өресінде осындай ағай сияқты іс-шаралар аздық еткен болар. Сондықтан бұл қазір бізде орыс тілділер көп, оны қалай бұраймыз, кім кінәлі, қайткенде жетістікке жетеміз деген мәселелердің күн тәртібінен түспей отырғаны да сол себепті деп ойлаймын өз басым. Сондықтан егер біз қимылдамасақ, егер тіл жанашырлары қимылдамаса, ақсақал атамыз осындай ұран салмаса, мектептер, қазақ тілі мен әдебиетінің мұғалімдері қимылдамаса, тіл осы деңгейінде қалып қоюы да мүмкін. Көкіректе жатқан бір өкініш. Біз баяғы 91-ші жылы алғашқы тәуелсіздік жарияланған уақытта мен Алматыда тұрдым. Алматыда ол уақытта бар болғаны 12-ші мектеп, 23-ші мектеп, 86-ші мектеп, 3 ақ мектеп бар. 3 қазақ интернаты бар. Ауылдың балдары келіп оқиды. Миллиондық қалада бар болған сонда. Сол уақытта оларды халықты қалай қазақша үйретесіз? Содан шығып енді тәуелсіздік жарияланған уақытта халыққа тәуелсіздік деген ұран пайда болды. Халықтың рухы көтеріле бастады. Бостандық деген болды. Қазақ өзгеріп қоя берді. Бірден қазақша сөйлеуге тырысты, бірден неше түрлі тойлар жасады, шаралар жасады. Сол уақытта кейбіреулер орыс тілді
Bakşadan alıp Kazakşaga bire bastat. Kürsüytes. Men öz közüm körgün bir orıs, tanısı orısım. Bakşadan alıp, yani mektepten, birinci sınıftan balasını Kazakşa birinci sınıfka verdi. Osı kalıktın ruhu bırak uzakka şıdamadı. Sebebi, el başları kalıktı kostamadı. El başları kostamadı. Енді негізгі себепті, мен оларды ашып айтпай кетсем, менің 90-80-ден кеткен жасама ұят болады. Негізгі сол кездегі бір ауыз сөз бостандық деген, тәуелсіздік деген ұран халықтың рухын соншалықты көтерген болса, басылып қалуына ендігі қабылдаған ұран қазақтың ұлттық мағынасына сәйкес келмеді. Елimiz сол вакытта булай деп ұран көтерді. Әуелі экономика, қалғандары сосын. Міне, барлық мәселе осы жерде жатыр. Әуелі экономика деген кезде жапаға тармағай қазақшылықты тастады. Барлығы Қазақстанның байлығын бөліп алуға кірісті. Ұрлап алуға кірісті. Алармандар пайда болды, ұрлар пайда болды. Бүткіл халық соған айналып кетті. Міне, негізгі себеп осы жерде жатыр. Негізгі себеп, енді одан 20 жылдан кейін барып, рухани жаңғыруды ұран көтердік. Біз 91 жылы рухани жаңғыруды бастаған кісіміз. 91 жылы мен әбіштің сұрағы менен 100 жылға жасы жеткен Торайғырып, Сұлтан Махмұт Торайғырып басына кесене тұрғызғанмын. 92 жылы осы арада Абыл мен Досанға кесене тұрғызғанмын. Ақшасыз және барлығыда. Халықтан жинап, біреуден кірпіш сұрап, біреуден бетон сұрап деген сияқты. Рухани жаңғыру сол арқылы сонда басталған біз сияқты кісілерде. Бірақ жаңағы әуелі экономика дейтін сөз барлығын алып кетті. Жоққа шығарып жіберді дейсіз. Жоққа шығарып жіберді. Біздің рухани кешігуіміздің себебі де, әлгінге дейін осы сөзді қайта-қайта айтуымыздың себебі де, міне экономика. Ал егер рухани халықтың санасын, кенже қалған санасын сол экономикамен қатар бірге дамытқанда қазір біз бұндай жағдайға ұшырамаған болар. Ауылды жерден бізге мұғалімдер келіп отыр, қазақ тілі әдебиеті мұғалімдері. Ауылда бар ма қазақ тілі төңірегінде мәселе? Ауылда енді ондай бір айтарлықтай қиын мәселе жоқ. Ауылда жа ата әжесін көріп өскен, ауылдың жа ақсақалдарының тәрбиесін көріп өскен балалар ғой. Ауылымда қыздардың аты кімдер? Эльвира, Эльнора, Индира, сол кете береме? Арасында бар ғой енді. Өте көп. Жоқ емес, өте көп. Өте көп. Оны сіз байқамай отырсыңдар сіздер, көрдіңіз бе? Индира айтты. Себебі күнделікті өміріңіздің заңына айналып кеткен. Әлі күнге дейін қыздарының атын. Міне, Индира отырыңыз ғой. Сайна. Ол әдейі қосып отыр. Көрдіңіз бе? Ол өте қатты әсер етеді осылар. Жақын ағайындарымның жаңа қыздарының аты бәрі сондай. Бір арғынға шығып кеткен немелтейін бірет, соның атын Айлин деп қойыпты. Бізден сұрамай. Менде де бар, мен жеке басымда бар осылар. Сондықтан оны, ол мәселе қайда бар, қайда жоқ дейтін. Дейтіні жоқ. Бәрінде бар, бәрін, түп тұсас. Бүгінгі жалпы хабарымызда бір ерекше, мемлекеттік тұрғыдағы үлкен мәселе қозғалып отыр. Оның мемлекеттік тұрғыда болатын себебі сол мемлекеттің тілі қазақ тілі. Және оның қазіргі жағдайы келешегі деген мәселе өте көкейтесті және дер кезінде қозғалып отырған тақырып. Осы студияға келіп отқан Сайын ағамыздан бастап әріптестеріміз өте тамаша пікірлерін білдіріп отыр. Жаңа есімізге алып отырсақ шындығында бір кезде өзіміздің ата заңымыздың 7-ші бабында қазақ тілін мемлекеттік тіл деп өзіне берген статусын барлығымызға баршаға аян. Күні бүгінге шейін қаншама осы тіл мәселесі жөнінде бағдарламалар мемлекеттік қабылданып, ол жылма жыл перспективалық жоспарларға еніп отыр. Әлде жүзеге асырылуда. Былай қарағанда үкіметтік құжаттардан кенде емеспіз осы тіл мәселесін көтеруге байланысты. Тілдің мәселесіне байланысты комитеттер жұмыс жасады, басқармалар жұмыс жасады, әрбір өңірде республика бойынша. Енді қазақ тілі ол мемлекеттік тіл деп біздің Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың да өткен жылғы егемен Қазақстанға берген, осы биылғы ана тіліне берген сұхбаттарында өте жақсы айтылды. Қазақ тілі бұл қазақ халқының жаны деді.
ұлттың жаны, соның діні, соның ділі, соның бүкіл болмысы, оның салт-дәстүрі, тарихы, бүкіл қазақ деген халықтың бүкіл мәселесінің бәрі осы тілінде. Осы президентіміз мынадай бір сөзінде айтып кеткен болатын. Мынау түркі білімдерінің ішінде, ғалымдарының ішінде ерекше, күні бүгінге шейін тілші ғалымдардың бәрі біледі. Ырадыловтың бір пікірі бар. Қазақ тілі бұл түркі тілдерінің ішінде ең тамашасы, ең әдемісі, ең әуезісі деп нақты анықтамасын берген болатын. Мұның өзі біздің қазақ тілі жалпы бүкіл түркі тілдерінің алдында тұратын, соның ішіндегі ең әдемі, ең көрікті, ең жазғы мынау синонимдік қоры, лексиконы мол бай тіл. Қазақтың тілі ешбір түркі тілдерінің ішінде кем тіл емес, керісінше бастамашы болып тұратын тіл екен. Сол тіліміздің қазір қадір-қасиеті қандай жағдайда? Қазір 21-ші ғасырдамыз. Жаһандану, өркениеттік әлемдердің барлық шекара ашылып, терезелер ашылып, біздің мемлекетіміз барлық кезге мемлекеттермен терезесі тең, экономика жағынан болсын, мәдениеті жағынан болсын, әлемнен былай қарағанда тең тұрғыда қарайтындай жағдайға келдік. Осы орайда қазір мен мынау сонау 20-шы ғасыр басындағы алаш зиялыларының пікірлері есіме түсіп отыр. Ойлары тіл жөніндегі. Баршаңызға белгілі Міржақып Дулатовтың айтыңыз қазақ тілінің мұңы, Жалау Мыңбаевқа айтылған мақаласын есімізге түсірейік. Тілдің мынау жаңағы негізін реформаторы, жанашыры Ахмет Байтұрсынұлының тіл туралы айтылған кез келген Әлихан Бөкейханның сондағы тіл жөніндегі алаш зиялыларының көтерген мәселесі күні бүгін 21-ші ғасырда дәл сол күйінде қайтадан көтеріледі. Арада қаншама ғасырлар өтті, қаншама уақыт өтті. Жаңағы сөзіңіздің басында айтып өтті, осыған не кедергі? Міне осы заманда осындай кезеңге келіп отырып, тәуелсіздік алғанымызға 30 жылдан аса отырып, өзіміздің мемлекетімізде отырып, өзіміздің елімізде отырып, біз бірден бір ұлттың бірінші жаңағы басты мәселесі, басты белгісі ана тіліне, мемлекет тілге деген соның сол ұлтты жасайтын қазақ халқы. Сол қазақ халқы мемлекет тілді өздері ішінде ұстап отыр ма? Соның өзге тілдеріменен соның деңгейі қандай деген мәселе көтеріліп отыр. Мысалы, орыс халқының өзінің тілі, орыс тілі, Әзербайжан тілі, Әзербайжан халқының тілі, ағылшын деген сияқты әрбір халық өзінің тілін манағы ұстыны қылып, соны мемлекеттік тілі қылып алып жұмыс жасап отыр. Ағайдың үндеуінде де айтылған мәселе, бұл қазақ тілінің мұғалімдеріне қаратылып айтылған менде, қазақ тілі мен әдебиет мұғалім мектепте ол өзінің мұғалімдық ұстаздық қызметін атқарып отыр. Балаларға сабағын жақсы беріп отыр, балаларды сол пәннен толық қамтып отыр, соған білімін беріп отыр. Алайда тіл деген ол тек қана мектептің жағы құзырында ғана сондағы қалатын аясы ондай тар емес. Тіл бұл ауыз екіден бастап анау ресмиге шейінгі жағдайдың бәрі тілдің ол құзыретіне кетеді. Ол қоғамның кез келген саласына тіл жұмыс жасап тұру керек. Ол техниканың да тіл болу керек, ол ғылымның да тіл болу керек. Сонда тек тіл мамандары ғана ол қазақ тілінің ғана жанашыры болып қалмау керек. Тілге сол ұлттың әрбір өкілі қазақ деген халық бірінші жанашыр болып тұру керек. Ол жаңағы экономист болсын, ол инженер болсын, оның мамандығына қарамайды. Сол мемлекетті құраушы қазақ халқы сол осы Қазақстандағы қазақ еліндегі мемлекеттік тіліміздің жаңағы өзінің орнымен өзінің кәдімгі мемлекет тілі деген сол құзырына сәйкес жүруіне жұмыстануымыз керек. Ол қалай жүреді? Ол мектепте, ол жоғары оқу орындарында, колледжде, барлық жерде де тіл манағы айтып отырған ғылымның саласы ретінде пәндер дұрыс жүру керек, содан жақсы оқытылу керек, ғылыми сипатта жаңағы жұмыстар жүру керек. Сосын енді көше мәселесіне келіп жатыр, ағай айтып жатыр, жақсы кім Нұрғұлда айтып жатыр, ауылдық жерлерде атаулары, баланың есімдері өте дұрыс көтеріліп отыр. Далаға шығып алып қазақша сөйлемейді. Соңғы кезінде мемлекеттік тіл болғаннан кейін өзіңіз бәріңіз білесіздер, Қазақстан бойынша, қазақ елі бойынша Қызылорда және Атырау, Маңғыстау облыстары ағайда сөзінде өте дұрыс айтып отыр. Бір сондай бір ілік болды, барлығы мемлекеттік тілде сөйледі. Іс қағаздары жаппай мемлекеттік тілде жүр. Себебі 80-90% ұлттың сол қазақ болғандығы үшін. Енді сол кішкене баяулап қалды. Осы мәселені біз қазіргі таңда анадан көріп, мынадан көріп отыратын жай жоқ. Әркім өзінің орнында отырған департаментте тіл жөнінде отырған, мысалы Маңғыстау облысында, әркім өзінің орнында отырып, бір кездегідей бақылаулар күшею керек, менің ойымша. Кәдімгі ана жарнамаларға бақылау күшею керек, көшедегі жарнамалар, қазір шындығын айту керек, мемлекеттік тілде кәдімгі көз сүрінеді қатеге. Мысалы, сен мана ендер айттың, сен түйе туралы түсінігің маған өте ұнады. Синонимдік қатары дедім ғой сөздердің. Енді мен тек қана түйе туралы емес, мен түйе туралы мысалы айтып кетейін, 121 сөз жаздым. Қазақ ағаш үй дейтін, қазақ дейтін түйе менен ағаш үй ғой енді. Ағаш үй туралы 500-ден астам мен сөз тіркестері, мақалдары
Бәрін жинағанда 500-ден асты. Қазақтың орфографиялық сөздігінде қаншасы бар? Оны мен зерттеген жоқпын. Ал түйе туралы сөздікті 21 сөз көп емес қой деп зерттедім. 20 сөз жоқ ішінде. Жүзі бар ма екен тек қана? Сол жүзін біліп алсам. Ал енді келіп міне жақында мына бір кітапты тетрадты бастап жазып жүрмін. Қолаңса дейтін сөз. Бәрімізге берген бір иісі жағымсыз болса, қолаңса иісі бар дейміз. Сол жоқ. Қолаңса дейтін сөз бар. Жылқы жылымшығында болатын кішкене жұқа тұяқ дейді. Ал жағымсыз іс жоқ. Ындыс дейді. Ындыс деген білесің не екенін? Білулерің керек қой. Бұл ұлт. Қалмақтың ішінде ындыс қалмақ дейтін қалмақ бар. Бұны мен Қырымның 40 батырын оқып отырып жазып алдым ындысты. Тәжік бар, өзбек бар, қазақ бар, түркмен бар, ындыс жоқ. Себебі, себебі дегенде, ал ындыс дейтін сөз қазақтың ең көп пайдаланған сөзі. Ындыс қалмақ пен соғысу. Сыларда жоқ. Тағы бір жерде міне қарайық. Себезгілеп дейді. Себезгіліп. Жаңбырды айтады. А бізде душқа түскенде себезгіліп деп келтіреді. Қазан аспа. Ошақ. Қазан аспа дейтін сөз жоқ. Қарайғылы разақ дейтін сөз жоқ. Разақ дейтін фамилия да бар. Ал қатеп. Қатепті нар. Әбіш кекіліп айттың шыңырауында қатепті нар. Жилқом. Жилқом дейтінде сөзді көбі білуі мүмкін, бірақ не екенін түсінбеуі мүмкін. Себебі ат жауыр болып қалған уақытта білу керек жауыр жеріне тимеу үшін тоқымды қояды да. Жилқом жасай ма? Жилқом жасайды. Ал мінекей боқша дейді. Кез келген нәрсе сала беретін нәрсе. Боқшасын арқалап жүр дейді ма? Бір қалта болады, оны қарамай соған сала береді. Содан іздейді. Ине ме, жіп пе, оймақ па, тағы бір деңгелі ме. Ашымалдық дейді. Ашымалдық? Иә. Иә, ашымалғы. Ағарған ма? Ішетін. Ашымалдық деген бір керемет сөз. Әшекейлікке әшекейленген түйе жабдығы. Асымалдық дей ма? Иә. Кім енгізеді? Ұсын тастайсыз ба? Енді осы қазақ біз қоғам құрайық деп отырмыз ғой. Осы қоғамдар деген мәселелер де бар бұл жерде. Осының әрқайсысы бір сөз тапса, қанша қазақ мұғалімі бар біздің? Ағайдың тапсырмасы сол қауымдастық. Иә, иә. Негізгі қауымның міндеті. Қауымдастық құру сосын ұсыныстар жасап енгізу. Және балдарды пайдалану осыған. Жастарды пайдалану. Жастарды. Балдарға тапсырма беру. Сен бір сөзді тап қалайда. Сен бір сөзді тап қалайда. Соны қарайды, орфограф сөзді бар ма жоқ па тексереді. Содан барлық қауымды жиналамыз да, Маңғыстаудан аламыз да 200-500 мың бірдеңе сөзді алып қойып, орфограф сөздікке жібереміз. Кіргізіңдер мынаны деп. Ішінде диалектілер де болады аға. А? Ол диалект жергілікті жердің ерекшеліксіне байланысты да сөздер болады. Онда шаруамыз жоқ бізде. Иә, диалектілер. Сөйлейміз бе, сол кіргіземіз. Иә, диалектілер. Ал шырғанақ деген сөзді мен сіздердің білмейтіндеріңді біліп отырмын. Әбілепиха дейтін ағашты қазақ шырғанақ. А, шырғанақ деп айтты ма, иә, иә. Негізгі арман осы қазақ тілі мұғалімдеріне жалынып отырып, жылап отырып сұрайтынымыз. Кекілбайдың естеріңде бар ма? Сессияда шығып сөйлегенде. Ана Абыз Әбіш деген кітапты Әбдірахман Сауытбек Әбдірахмановтың кітабы шықты, сонда былай дейді. Мен Әбіштің сөзінен үзінді келтіреді. Мен сессияға шақырулық қонақ ретінде, жазушы ретінде шақырылдым. Депутаттар сөйлеп жатыр. Қазақтың тіліне, ұлтына жанашып, алғадай болып жүретін. Алғадай деген сөзді білесіңдер ме? Білеміз. Алда жүреді. Барлық уақытта алғадай, әскердің алғадайы болады. Алда. Бір мәселелерді ұмтылдырып алға сөйлеп жүретін, алғадай болып жүретін Мұхтар Шаханов дейді. Маған қайта-қайта келеді. Әбеке сөйлесеш дейді. Себебі Қазақстан Республиканың тәуелсіздігін жариялау керек болып отыр. Қарсылар орыс тілділер мен негелистер, қазақтың негелистері ерік беретін емес дейді.
көп сөйлеп жатыр. А біздің жігіттерде сөйлеп жатыр, аянып қалған жоқ дейді. Мен айттым дейді, маған депутат емес, мен маған сөз алып берсе сөйлеймін дедім. Содан болмайтын болды, себебі перерывке шығатын уақыт болды. Сол уақытта Мұхтар шақырып Назарбаевтың алдына барып, жаңадан сайланған елдің басшысы Назарбаевқа алып бірдеңе деп жатты. Сол уақытта төраға дейді, енді қысқаша сөз шақырулы қонақ жазушы Кекілбаевқа беріледі. Сасық болдым дейді, не айтарымды білмей трибунаға барғанша. Сонда қарасам алдында орыс пен орыс тілді қазақтар бәрі мынау не айтар екен дегендей қарап отыр екен дейді. Сол уақытта жүрегім бір қатты соғып кетті де айттым дейді соларға қарап. Кеше ғана жыртық үйіміздің төрінен орын беріп, мен енді жобасын айта аламын тек қана. Жетімсіз дастарханымыздың шетінен нанымызды үзіп беріп, жылап келген сіздерге үйімізге сондай құрмет көрсетіп келтіріп едік. Енді тәуелсіздігімізді жаралайтын уақытында сіздерден біз жылап тұрып, соған рұқсат беріңдерші деп сұрайтын жағдайға жетіп біз кім ойлаған деп менің мағынасы солай сөйлейді ол. Содан перерип береді, перериптің енді дауысқа салғанда Кекілбаевтың жаңа сөздері әсер етіп, тәуелсіздікке жарияланған әңгімелер, өте қызық әңгімелер бар. Енді қазір сол айтқан, әбіш айтқан жырап тұрып мен сіздерден сұрайтыным, өздерің емес балдарды ана бірінші сыныптан бастап соларға тапсырма беріңдер, соларға тапсырма беріңдер. Солар бірте-бірте жетісіп, бұл бір күндік шаруа емес, тілді бір күнде жобаға келтіре алмайды барлығы да. Қазіргі мақсат бір мақсат. Мысалы орфографиялық сөздікте 50 мың сөз бар қазақтың деп береді. Мен ерінбеймін ғой. 50 мың сөзді санап шықтым. 43.580 сөз екен. 43.580 сөздің 7200-і шеттен келген сөздер екен. Соның ішінде қа әрпімен басталатыны ең көбі. Қа? Қа әрпімен басталады екен. 7000 бірдеңе сөз қа әрпімен. Тек қазақ тілі пәнінің мұғалімдерінің қолынан келеді. Олар балдарға жалынады. Айналайын сөз тапшы сен бір. Әкеңнен сұра, шешеңнен сұра, көшеден естіген сөзіңнен сұра. Мына қазақтың орфографиялық сөздігі 5000 емес. 50000 емес. Ол 150000 болуға тиісті. Себебі сөздік жетіп жатыр, ұмытылған сөздік жетіп жатыр. Менің өзім мысалы осы дайындыққа келгенде кем болғанда 40-50 сөз дайындап қойып отырмын. Иә, енді Сануха апайым, ұстаздардан сұрайық. Осы қаладағы ең ірі мектептердің бірінің қазақ тілі әдебиеті пәнінің мұғалімі ғой. Қалай оқытамыз енді балалар, қалай үйретеміз? Ағай негізін салып беріп отыр, бізге ұран тастап отыр, үндеп отыр. Енді сөзден іске көшкен жақсы шаралар өте көп. Солардың өзі бірі осы 80 сеңгіріне келген Сайын ағаның біраз жыл Маңғыстау облысы мектептерінде қолға алынған Абай әлеміне саяхат клубы. Ағай өзі негізін қалады. Клуб мүшелерінің міндеті бірінші үшін сыныптар 4 жолды өлең Абайдың 70 үзінді жатқа білу керек шартында. 4-ші, 7-ші сыныптықтар ұлы ойшылдың қара сөздерінен 3 тілде түсініп айта білу керек. Ал жоғары сыныптар 8-11-лер олар шағын драмалық үйірмелер құру керек. Сол жүзеге асып жатыр. Енді сол барлық мектептерде соң іс-шара ағайдың жұмысының таратылып республика көлемінде осы мектептердің бәрінде жүзеге асса құба-құп болады. Бірінші. Екіншіден манағы әдемі сөздерді, ана тілімі сөздерді кітаптан оқу керек қой. Отан отбасынан басталады дегендей мен жас ата-аналарға айтарым, кішкене балаларға кітапқа қызықтырып, өз жұмыс істеп тұрған кезде ана тілін оқытып қойып, оқышы маған айтшы деп, немесе сурет бойынша әңгіме сөзді деп жаңағы сөздің мағынасын түсіндіріп жіберсе арасында сол өте жақсы болған болар еді. Енді кітап демекші, қазіргі кезде барлық мектептерде кітап құмарлар клубы құрылып жатыр. Күні кеше мен жұмыс жасайтын IT мектеп лицейінде өрлеу орталығының ұйымдастыруымен мен әлемдік кітаппен көремін деген клуб құрылды.
Onun altında kitap oku marafonu her sınıfka taratılıp berilgen. Bastauş sınıftar öte jaksı katıstı. Olardı baş jüldemen birinci, ikinci, üçüncü orındarmen akşalay marapattaган кезде olar katты куанды. Осы жолда жұмыстар жолға қою керек. Сондай-ақ бір әлем, бір кітап дейтін республикалық мәселеге бәріміз қатысуымыз керек. Мектептерде әрине кітап оқушылар конференциясы жүреді. 90 сайын біздер оқыған кітаптардың мазмұнын сарап отырамыз. Өлеңді қара сөзге айналдыру, шығармашылық жұмыс. Сосын біздің әдебиетшілердің тағы бір қолға алатын шаруасы бастау қолжазба журналын жүргізу. Себебі тіл статус сабақтары жиі жүреді. Бала керемет әңгімелер туындайды. Соны өз қолымен журналға жазып отырса, кейін ол бала басқаларда оқиды. Сондай шараларды қолға алу керек. Апай. Енді қазақ жерінде туып, қазақ жерінде жүріп, қазақ тілінде неге сөйлей алмаймыз? Не кедергі деген бүгінгі сауал. Әрине біздің жалпы тіл жанашырлары үшін өте өзекті сауал деп мен ойлаймын. Енді Мағдан Сайынаға бастап әріптестер осы қазақ тілін білмеудің себебін, салдарын сөз қылып жатыр оның. Енді шындығында оның қайғайсы да бар сол себептердің. Енді біз осы қазір өркениетті жаһандану дәуірінде өмір сүріп жатқан жаңа ғасырдың ұрпағымыз көп нәрсені қабылдап заманның көшіне ілесіп жатырмыз. Жаңа бір әріптестеріміз бір сөзінде мүмкін айтты. Осы 30 жылдың ішінде осындай бір тілге мүмкін осындай шаралардың болмағандығында жетіспегендік шығар деген сияқты да. Осы да маған ой салып отыр. Өткенде осы наурыз айында Сайын ағамыздың ұйымдастыруымен облыстың тіл жанашырлары біз бір мектепте бас қостық, облыстық қоғамдастық. Осы бүгінгі талқыланып отырған ұлтанасы қазақ тілі жаңағы шығармасын сол жерде талқылау жасадық. Осы көптеген мәселелер қарастырылып, қоғамды құрып, осы ары қарай үндеу жасауға сол құрылған қоғамның әсері болды деп ойлаймын. Үндеуді енді барлығымызда таныстық, ішінде көңілге қонып жатырған ойлар көп. Шындығында бізде жалпы қоғамда мына тілдің жанашыры қазақ тілінің мұғалімдері екені рас. Біз көп нәрсеге жауаптымыз. Енді де біздің алдымызда үлкен міндет тұр деп мен ойлап отырмын. Өйткені жаңа мектептің жүрегі мұғалім дейді ғой. Мектептің жүрегі негізі қазақ тілінің мұғалімдері. Бізге деген үлкен жауапкершілік, үлкен бізге жаңағы алдымызда парыздар тұр. Біз осы жаңағы ұлтжанды, ұрпақты тәрбиелеу жолында көптеген осындай жаңағы ұлттық болмысымызға өзгеріс енгізуге біз міндеттіміз. Осы үндеудің үстінде ішінде осының бәрі қарастырылған. Енді біз өзіміз бас болып әрине қазақ тілінің мұғалімдері қала берді жаңа үштік одақ дейміз ғой. Үштік одақпен байланысып одан қала берді бастауыштың мұғалімдерімен де бірге отыра істі ары қарай жүргізуге жұмыстануымыз керек, қолымызға алуымыз керек. Мүмкін енді ол кезеңнің де сәті келер, бұның да нәтижелі іс болады деп енді сенеміз, ойлаймыз. Ағайға рахмет айтамыз көптеген енді. Бұндай алдымызға жол көрсететін енді үлкен ағамыздың болғаны біз үшін енді қуаныш. Арға енді жалғастыру біздің парызымыз. Аға енді біз былай деп отырған жоқпыз ғой. Өзге ұлттарға қазақ тілінде сөйлету деген мәселеміз бар ма біздің, жоқ па? Біз өзіміз сөйлей алмай жүрміз, өзге тілде сөйледік. Сол ғой. Біз өз балаларымызды сөйлетіп алмаймыз. Абай романда Оспан тайдан жығылып қалып, анатайды ұстап бер деген сияқты зат қой ол. Ол біз өзге ұлтта шорамыз болмау керек. Мұқтаждық оны міндетті түрде сөйлетеді. Мысалы өзбек болса, қазақ тіліне мұқтаждық. Ал өз ойлап қараңызшы, шетелге барады балдар, екі жылдың ішінде сайрап келеді. Мұқтаждық. Мәжбүрлеу керек шығармыз? Жоқ, қажет жоқ. Бәріміз қазақ сөйлеуіміз керек. Дұрыс айтады аға. Қазақша, қазақтың тілін сол ұлт қазақ қой оны көтеретін. Жаңағы айтқан үйдің үй тәрбиесінде ата ананың өзі шүлдірлеп орысша сөйлеп отыр. Сол ғой, біз аға байқайсыз ба? Осыдан неше жыл бұрын біздің Маңғыстауда, осы Ақтау қаласында қазақша сөйлейтін еді. Қазір сіздер дейтін жайлап көшеде кетіп жатса, мен көп байқаймын сондайды. Өзім ішім қынжылып қалады. Кәдімгі қазақ, қарагөз қазақтарымыз, жасы үлкен әжелеріміз де, үлкен кісілердің өзі жаңағы апталдай азаматтар, кәдімгі қазақтың кәдімгі нағыз намысына, намысы, ұлттық несі бар 40-50-дегі
ана күтті қандай балаларына орысша сөйлеп баратыр. А сол бір жағынан тәрбие беріп бара жатыр ол балаға. Тәрбие беріп бара жатыр. Ол бала баратта ертең ол өспей ме кішкентай бала. Ол баратта ол әке-шешенің көрген ол бала қайталап, ол соны қайталайды да тұрады. Сондықтан бәрі өзінің отбасында болу керек. Отбасы ұлттық намыс. Енді міне намысымыз қалай болғанда соны мойындау керек. Иә. Ұлттық намысымыз. Қазақ деген кімге кімет дегенді бір анықтап алайық. Мысалы, бұдан 5000 жыл бұрын өмір сүрген Қосөзен дейтін екі өзеннің арасы Тигр Евфраттың ортасында шумерлер мәдениеті деген мәдениет болған, халық болған. Көшпелі тайпалар келіп, соларға мәдениет құрып, ел құрып, мың жылдай өмір сүріп, ақырында өзеннің суы тартылып кетіп қалғанда, оларда қаласын тастап кеткен. Солар біздің мәдениетімізді деп сол Азиядың мемлекеттері Египетте жабысты, Сирияда жабысты, Ливанда жабысты, Иорданияда жабысты. Оқи алмады ешкім. Олжас Сүлейменовтің Глининың книги деген кітабын оқыдыңдар ма? Естідіңдер ғой. Оқымасаңдар. Сол Глининың книги дейтін, сол шумерлердің жұртынан табылған, құмның ішінен табылған қыш кітаптар, қышқа басылған сына жазулар. Соны оқи алмай жүрді. 200 жылдай болды табылғанда. Соны ақырында бір данышпан айтты. Ей, неге біз оны осы Азияның барлық тілінде қараймыз да, түрк тілінде қарамаймыз деп. Сөйтсе, жазу дегенді оқу өте оңай нәрсе екен ғой. Қалай оқуға болады? Түркілердің жазуын қалай оқуға болады? Себебі айтады ученілер. Ғалымдар, түркілердің ең көп пайдаланатын сөзі қандай сөз? Түркілердің. Ну, тәңір деген сөз. Алатта бес әріптен тұратын барлық үшін тексеріп-тексеріп келіп қалады. Ең көп бес әріптен тұратын сөзді тәңірде болады. Бес әріпі дайын тұр. Сүйтіп-сүйтіп шығарады екен, оп-оңай. Сүйтсе, жаңағы бұдан 5000 жыл бұрын жазылған. Мен бұны телевизорды көретін, тыңдайтындарға айтып отырмын арнайы. Жазылған сөз біздің түрік тілінде жазылған екен. Соның ішінде мен сонда Гильгамеш дейтін дастан бар екен, 54 бет соны қазақшаға аудардым. Қазақша дастан сөйлегенде бүйдейді батырлардың кәдің тілімен солай. Сонда батыр сөйлейді, сөйлегенде бүйдейді деп аудардым. Қазақша енді соның ішінде әлі күнге дейін өзгермеген 200-ден астам сөз қазақ тілінде таза кездеседі. 5000 жыл бойы тұрған тіл. Енді ғажап қой енді. Енді келетті 120-ден астам түрік тілінде сөйлейтін елдер таласа бастайды. Біздікі деп па? Қайсы біз қай тілге жақын түрік тілінің ішінде деп. Сөйтіп жаңағы тексеріп қараса ең жақын тіл қазақ тілі болды. Жаңа айтты ғой, қазақ тілінің түрік тілдердің ішіндегі ең көрнектісі, саздысы, сөйтсе қазақ тілі болып шықты. Міне мен соларды жайлап басқалардың арына тимей былай деп келтіремін мінекей. Жоғала жаздаған қазақ тілі әлемдегі ең ежелгі тілдердің бірі. Қазақ тілі бұдан сан мыңдаған жылдар бұрын шумерлер заманында өлең шығару, жыр жырлау мәдениетін әлемге танытқан тіл. Елін сауатты халық, ақын халық атандырған тіл. Өнер алды қызыл тіл деп сөз өнерін бәрінен алдына шығаратын халықпыз. Мінекей. Біз кездейсоқ емес. Қазақ халқы осындай өнерлі, осындай білімді халық бір техникалық революцияның кезінде кеш қалды. Бүкіл ұлт болып манағы
көтерілу керек. Тілге барлық ұлт жауапты, ұлттың әрбір қаза жауапты. Үйде отырған ата-ана баланың болашағына жауапты. Манағы орысша сөйлеса шырағым қоя, ол сенің қазақ тілінде сөйле. Манағы өзің өсіп жатқан жаңа жігітшік баласы үйленіп, кішкентай немересінің атын Айренже аға айтқан, немесе тағы Атлант бат бірдеңе қояйын деп атқанда айту керек. Тәйт қарағым, Алладан сен мұсылмансың. Сенің өзіңнің мына әдемі қазақтың есімдері бар. Ана Телғожа Жаңсақтың кітабын ашып қалаңыз. Қаншама көркем есімде тұр қазақтың. Ол шындығында ертең ол үлкен әже болмай сонда бір-біріне 50% орысша. Соны айтам, сондықтан да жаңа айтқан осылай дұрыс бағыт берілу керек. Тәрбие апай өте керемет айтып отырсыз. Осы мұғалімдер тікелей баламен, болашақпен, ұрпақпен жұмыс жасайтын болғандықтан осы мұғалімдерге ағай жүктеп отыр ғой. Бастауды көшті. Сол көшті пән мұғалімдері жақсы қабылдап алып кету керек. Біздің ең бірінші тәуелсіз ел болған алғашқы жолдаудың өзінде қазақ тілінің шұрайлы кестелі екені сол кездегі президентіміз қазіргі елбасымыздың тілімен өте жақсы түсіндіріліп өтті. Ол заңдастырылды. Бірақ қазақ тілінің өз деңгейіне көтеріле алмауы бүгін ағайдың қозғап отырған мәселесі өте орынды. Бұл жерде сол шұрайлы кестелі тілді қаншалықты балалар меңгеріп отыр деген сұрақ туады, заң сұрақ туады. Бізде үш тілділік, үш тұғырлық деген осы уақытқа дейін мәселелер қозғалды. Бірақ оны көпшілік қоғам үш тілділік деген үш тілді білу керек деп түсін. Ал ол үш тілділік саясатының астарында қазақ тілінің ағылшын орыс тілдерімен бірдей деңгейде қалыптасу қажеттік мәселесі тұр. Соны дер кезінде біз ұғына алмадық деп те айтуға болады. Үш тілділік дегенге балалар үш тілде тек қана сөйлеу керек, үш тілді меңгеру керек деген бір жақты пікірмен кетіп қалдық. Ал сол үш тілдің аясында қазақ тілін ана өзге тілдерден кем түсірмей әрі қарай дамыту керек деген нәрсе кішкене бізде кемшін қалды. Енді осы жерде ағай өзі ұранында өте жақсы көрсетіп беріп отыр. Осы кісі осынша жасқа келіп отырып, ұрпағының мүддесін ойлап, ұлтының ертең келешегін ойлап отыр. Осы кісілердің бүкіл шежіре, бүкіл кеудесіндегі алып ұрпағына берейін деп отқан осы бір үлкен мұрағатын, мол мұрасын біз қолдап кетуіміз керек. Бүкіл қазақ елі қорлау керек. Әлеуметтік желідегі әдемі әңгімелерді отбасында бірігіп оқыса, тәлім тәрбие туралы қандай керемет әңгімелер бар, баланың қолында жүр ғой, соны талдаса. Сосын теледидарда керемет хабарлар бар. Қызық екен. Ана ата-анамен бірігіп қараған кезде сұрақтарды бірігіп ойланса, соның бәрі тілге дейтін құштарлық, отанды сүюге дейтін құштарлық содан отбасынан тарайды. Олай болса, құрметті студия қонақтары, сіздерге осындай уақыттарыңызды арнап, тамаша ой-пікірлеріңізді білдіргендеріңізге алғысымызды білдіреміз. Құрметті көрермен, тілге табынып қана қоймай, оған қамқорлық жасайық. Аман сау болыңыздар.